Өзге де жаңалықтарға тоқталайық. Жас дарындардың сайысы бүгін қалалық өнер мектебінің қабырғасында жас музыканттардың байқауы өтті. Дүбірлі додада түрлі аспаптардың құлағында ойнайтын 200-ден астам өнерпаз бақ сынасты. Ақжар ауданындағы серпер өнер мектебінің тәрбиеленушісі Арман Айдапкелов Құрманғазының Ілме Ахмет Жұбановтың маран туындыларын орындау үстінде. Жеткіншек мұндай сайысқа бірінші рет қатысып отырса да қобалжуын білдірмеді. Жас өнерпаз енді Құрманғазының ерке сылқым күйін үйренсем дейді. Мен осы дебют сайысына бір ай дайындалдым. Мен домбырамен 3 жыл сайыс барам. Домбыра әрине маған ұнайды, өйткені оның дауысы ғажап, сиқырлы. Адамдың жанын тербетеді. Ал бұл жерде Аружан Ергалиева «Прима домбыра» аспабында Моцарттың «Турецкий марш» атты шығармасын орындауда. Жеткіншектің үш шекті аспапты жанына серік еткеніне 3 жылдың көлемі болыпты. Негізінен бұл орыстың халық аспабы «Прима домбыра». Ол үш шекті, оны медиатормен ойнаймыз. Облыстық дебют байқауы биыл шекті аспап номинациясында өтіп жатыр. Бұл байқауда облыс орталығы мен өңір аудандарынан келген жас дарындар өнерлерін ортаға салды. Олар аспаптың түр-түрінде ойнап, тыңдаушылардың құлақ құрышын қандырды. Жалпы сайысқа қатысқан өнерпаздардың саны 200-ден асты. Байқау соңында жеңімпаздар дипломдармен марапатталды. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.